يحسن روحاني تربيه негізі кітабы бойынша Алматы қаласы имамдардың дәрістері أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين құрметті жамағат алла тағала баршамыздың дұға құлшылықтарымызды қабыл етсін алла өзінің мейіріміне рахымына бөлесін ал енді осы бүгінгі тақырыбымыз нәпсіні шынықтыру яғни риязат дейді енді ата бабаларымыздың сөздері бар иман қой ақыл қойшы нәпсі бөрі бөріге қой алдырмас ердің ері таяқты қатты ұстап қойшы тұрса жоламас ешбір пәле шайтан пері деп шалақын айта деген. осы құрметті жамағат риязат деген сөзге қарайтын болсақ риәзат ә, бұл жүрек ахуалдарын бір жүйеге келтіретін дара жол яғни осы нәпсі бірде қабаған ит болса бірде қазығын таппаған жүгенсіз кеткен асау атқа ұқсайды адам баласы бұл дүниеде алланың берген нығметтерін сезу үшін содан ләззат алу үшін нәпсі қажет ақ оны ескермей кетуге болмайды пендені періштеден үстем ететін де хайуаннан төмен ететін де осы нәпсі қасиетті құран мен хадисте ғұламалардың ғибаратқа толы даналық еріміндегі адам баласың жаратылысы нәпсі ақыл рух және жүректен тұратындығы айтылады адам адамға көмеске болған жан жұмаққа толы беймәлім екендігін жаратушы алла тағала өзінің кәләмі құранда бірде ашық бірде астарлап баян етеді нәпсінің сан түрлі ахуалы ерекше қырлары мен түпкі сырлары бар оны елемеген адам түптің түбінде бармақ тістеп қалары анық нәпсі тәрбиесінің және оны машықтандырудың үш дәрежесі бар ғауамдардың риязаты дейді ғауамдардың риязаты бұл бұлар әрбір ісін шариғат талаптарына сай етіп жалқаулық мешкейлік секілді нәпсінің захири яғни сыртқы қалауларына тұсау салып бақылаған жандар құдды бағытын түзеп алғаш жолға шыққан жолаушы іспетті ақырын басып анық жүретін кез осы яғни тойымсыз нәпсіге ынсапты үйретіп шамадан тыс көп жеу көп ұйықтау көпіріп көп сөйлеу сынды әрекеттерден тыйып отыру Даналардың қалған керемет сөз бар кемелдікке жету үшін адам баласына төрт ақ нәрсе керек аз ішеп аз ұйықтау аз сөйлеу һәм көпшіліктен арагідік бөлініп оңашалану мұнымен қоса бойды белеген ашу көкіректі көрнеген кек ұрыс керіс секілді іштен шыққан жауды дер кезінде басып отыру бұған тұсау боларлық сек аят хадистерге жүгініп даналардың ойларынан дән іздеп аталмыш сезімдерді сабасына түсіру осы дәрежеге тән пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам өзінің хадистерінде былай дейді ашудың басталған басында бойыңды яғни бойыңды ашу билесе дәрет ал Өткені ашу шайтаннан шайтанның болмысы от ал отты су өшіреді деп халық нақылында ашу дұшпан ақыл дос ақылыңа ақыл қос деген екен яғни мынау ашуды ұстау үшін міна осы халықтан келген және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның хадистерінен біз не істеу керекпіз амал ету керек екенбіз енді құрметті жамағат руханият әлемінде әлбетте осы нәпсі деген асаулы еркіне жібермей тұсаулап мінеу керек сонда ғана адамды кемелдікке аяқ басады мұсылманшылық ынсаптың мәнісіне де осында жатады яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалямның хадисінде исламда монахтық өмірге жол жоқ деп әр істе тіпті өмірде орта жолды ұстануға шақырған Пайғамбарымыз тағы да бір мысалын айтатын болсақ саллаллаху алейхи уассалам еш уақытта өз қамын жеп ашуланбаған бір кісімен уағдаласқан жерде үш күн күтіп ол кешігіп келгенде де ләммим деп жағашпаған. алайда осы діннің қамы үшін уайымдап болған ашуын көрсететін болған яғни ғауамдардың риязаты нәпсіні шариғат ілімдеріне баулап соған сай әрекет жасау амалды ықыласпен саф таза күйге жеткізу бірде сахабаға бір кісі келіп сен пәленшесің сен түгеншесің деп неше түрлі балапыт сөздер айтады әлгіні тыңдап тұрған сахаба алла разы болсын аллаға ант етейін бойымда сіз айтқаннан да көп кемшіліктер бар қалғанын жасырып осы қателігімді сіз арқылы көрсеткен я алла тағалаға сансыз мадақ ма болсын деген екен құрметті жамағат яғни біреу бізімізге кемшіліктерімізді басып айтып жатқан болса біз оны түзеуге тырысу керекпіз айтылмаған нәрсені алла тағала осы менің кемшіліктерімді жасырды деп қуану керекпіз енді осы екінші хауас ғауамы хауас пен осы ғауамның қарапайым халықтан ерекшелігі бар бірінші орында өздері жайлы сезінген жандар өзінің нәпсісін толыққанды бағындырған адам ғана жүрек ахуалдарында кіре бастайды жасаған ізгі амалдарының жемісін осы мақамда осы дәрежеде көреді оның жемісі жүректің көзі ашылып амалдың ләззатын сезіну жаратқан алла адам баласын түрлі жағдайға салып сынайды бұл пенде баласының маңдайына жазылған тағдыры бұдан қашып құтыла алмақ емес яғни беріп бір сынаса алып бір сынайды тіпті адамға көмескі болған жүректе сыналмақ пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи осыны меңзеп жүрек алланың иелігінде деген осы кезеңде пенде бірде жылатып бірде күлдіретін бір алла екенін жан дүниесімен сезіне бастайды алла аятта қасиет құранда уә әннахук күлдіретін де жылататын да өзі деп нәжім сүресінде келеді бір сөзбен айтсақ пайда һәм зиян алладан деген сенімнің саналатын кезеңі келесі аятта оларға де бір алладан деп айт дейді яғни барлық нәрсе бұл алладан екен оның ішкі дауысы көптің бірі болып күллі мұсылман жасағанды жасап жүрміз әйтеуір өзін өзгеден титтейді үстем көрмейді тағы бір аятта ендеше күні атаулыдан мүлдем пәкпіз деп ойлап өздеріңді ақтамаңдар деп баяндаған иә нәжім сүресінің 32 екінші аяты осы мақамға жетіп жүрегі бір алла деп соққан пенде жүреп өткен жолына мән де бермей әр нәрсені хақ ризалығы үшін жасайды себебі кез келген сәтте алланың өзі қалаған дәрежеге көтеретінін біледі алла пенде шыққан билігіне жалтақтаса жаратушының разылығын таппағаны не қабыл үшінші ол ізгі жандардың риазаты яғни мағрифаттың шегі жоқ дейді яғни ізгі жандардың риазаты себебі шексіз алланы танытатын ілімдер мен ахуалдар шексіз болады бұл мақамдағы жандар жәннатқа кіреді құранда раббысының құзыры дегенде раббысының алдына баратын күнді ойлап аза бойы қаза болатын мүмінге екі бірдей жәннат бар деген рахман сүресінің қырық алтыншы аяты имам қошайри осы аяттағы екі бірдей жәннат сөзін былай деп тәпсірлейді бірінші осы дүниедегі яғни алла тағалаға қосық етудің ләззатын сезініп оған жақын болу халіне шаттық тапқан пенде бейне жәннат бейне бір жәннатқа кіргендей күй кешеді екіншісі гүлзар бақтар мен түрлі нығметтер арқылы көмкерленген дүниенің мәңгі жәннаты яғни екінші мақамда жүрек көзі ашылған мүмін бұл кезеңде күллі жаратылыстан жаратушының иләһи мөрін көре бастайды әр нәрсенің ақиқаты көзіне оттай басылады. хакім абай былай дейді жүректің көзі ашылса хақтың түсер сәулесі көңілден кірді қашырса адамның хикмет кеудесі деп осы дәрежені айтып адамның көкірегін көкірек көзі ашылып кеудесі даналыққа толатынын меңзесе керек адамның жағдайын түсініп болмайсың әлбетте әуелі сынақты ащы көріп сабыр етеді кейінгісі сынақты суға балап құдайдың бергеніне разы болады үшіншісі сынақты балға теңеп шаттанады керісінше сынақты келмесе мұнысы үреймен қарайды руханият ғалымдары қырық күннің ішінде бір сыналмаған адам құдаймен арасындағы қарым қатынасын қайта тексерсін дейді яғни құдайды құдай ұмытқан пенде деп осыны айтса керек қырқына шыдаған қырық біріне де шыдайды дейді яғни құрметті жамағат құрметті көрермендер міне осы жерде нәпсіні шынықтыру иә риязат деп айтып жатырмыз қорытындылай келгенде бі, яғни жүректі яғни, нәпсіні тәрбиелеу машықтандыру бірінші ғауамдар риазаты екіншісі хауастар риазаты үшінші ізгі жандардың риязаты дейді Міне, яғни бірінші айтатын болсақ ол бі, не болды біріншісі ақырын басқан яғни әрбір қадамын жүйелеп қадағалап істеген болса екіншісі яғни соның сырт бірінші біріншісіне сыртқы келбетіне көңіл аударатын болса екіншісі ішкі жан дүниесіне жүрекке көңіл аударады ал үшіншісі мынау әрбір сынақты балдай көреді дедік міне құрметті жамағат иншалла осындай нәпсіні тәрбиелеген алланың сүйген құлдарынан болуды баршамызға нәсіп етсін алла тағала мейіріміне рахымына бөлесін иә мынау негізгі адам баласының бұл дүниедегі мақсаты алла тағаланы танып оған құлшылық ету болса сонымен қоса иә мәңгі яғни туылғаннан бастап соңғы сәтке дейін нәпсімен күресу дейді е, нәпсіні шынықтырып жүру İnşallah Allah Teala varışımıza olsun nəfsini şınıqlardan adamların qatlarında buldu. Nəsib üçün subhanakallahi ilmenana illama allamtana innaka antel alimul geyb. Allahum salli ala seynemühammedu ve ala alihi ve sahbihi. Allahu akbar.